Аймақ жаңалықтарына ойыссақ, 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер күні. Облыс әкімі Даниал Ахметов өңірдегі қыз-келіншектерді мерекелерімен құттықтады. Әр саладағы маман иелеріне ізгі тілектерін жолдады. Әріптесім Медет Жұмабай рет-ретімен. Шара шымылдығы мың бұрала билеген бишілердің биімен түрілді, көпшіліктің көңілі күйін көтерді. Салтанатты жиында облыс әкімі аналар қауымын құттықтады. Ағжарма тілегін тіледі. Баршаңызды көктемнің шуақты мерекесі 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевты қолдауымен елімізде отбасы институты дамып, ана мен баланың бақытты өмірі үшін барлық жағдай жасалуда. Көп балы аналарды, кәсіпкер әйелдерді қолдау басты назарда. Әйел, ана, отбасының берекесі мен бірлігі белсенді қоғам мүшесі. Бүгін біз ерекше мейрам күні адамзат тіршілігін алтын арқауына айналған нәзік жандарға ерекше ықылас білдіріп, құрмет пен қошемет көрсету үшін арнайы жиналып отырмыз. Сонымен қатар өңір басшысы әйелдер қауымының ел тәуелсіздігіне айтарлықтай үлес қосып келе жатқанын тілге тиек етті. Олардың барлық салада жүргенін, табанды қызметпен жеткен жетістіктерін сөз қылды. Біздің Шығыс Қазақстан облыстық фтизиопульмонология орталығының бас дәрігері боп, 2 жыл болды жұмыс атқарып жүргеніме. Бұл мерекелік концертке келген себебім шақыру бойынша және де осы халықаралық әйелдер күніне арналған мерекеге қатысып, көңіл күйді көтеріп, концерт өте жақсы өтіп жатыр, өте әдемі. Концертке әншілер арнайы Астана қаласынан келген. Киелі сахнада Қазақстанның еңбек сіңірген әншілері мен опера орындаушылары өнер көрсетті. Азамат Малик, Азамат Шылтыргөз, Медет Шотабаев, Галина Шеплакова сынды танымал жұлдыздар шаһар аспанын әнге бөледі. Мұның барлығы елге қызметіміз дейді әншілер. Осы керемет 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтағым келіп тұр. Әрдайым біздің аналарымыз, қыздарымыз, аруларымыз аман жүрсе, бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Сол кісілерге тек қана жақсылық тілейміз. Өстіп Наурыздан Наурызға жете беруге жазсын. Шығыс өңірінің халқы әрдайым бізді жылы жақсы қарсы алады. Сол ойлаймын, болашақта да өстіп жиі-жиі келіп тұрамыз деп. Салтанатты жиында арулар қауымына гүл шоқтары таратылды. Игі тілектер мен жылы лебіздер білдірілді. Медет Жұмабай, Диас Талғатұлы, Алтай ақпарат.